Крам семейде салынып жатқан 4 мұнаралы мешіттің құрылысын жыл соңына дейін аяқтау жоспарлануда. Қазір діни нысан құрылысының 85% аяқталған. Мешіт маңын абаттандыру жұмыстары Түркістан қаласының бюджеті есебінен жүзеге асырылса, құрылыс жұмыстарын жүргізуді жеке кәсіпкер қаржыландырған. 10 жылдан астам уақыт құрылысы тұралап қалған ғибадат орны 2018 жылы кәсіпкер азаматтың қаржылай қолдауының арқасында қайта жанданған болатын. Қазір құрылыс жұмыстарының 85% аяқталған. Мешіт сыйымдылығы 2,5 мың адам, әр мұнарасының биіктігі 37 метр. Пандемияға қарамай жұмыстарымыз жүрілді, салынып жатыр. Қазіргі моментте, қазіргі уақытта ішінде отдел үшін жұмыстар істелініп жатыр. Мешіттің астында 300 қаршы метр дәрет алатын жері бар. Бер жағында жоспарлап жатырмыз 400 адамға қатымхана. Ішінде Құран оқитын жері бар. Неке қиятын жері бөлек. Мешіт маңын абаттандыру жұмыстары ағымдағы жылдың шілде айында басталған. Ол 47 мың шаршы метр аумақта жүргізілуде. Мердігер компания өкілдерінің айтуынша, мұнда тұрғындар үшін ыңғайлы жағдайлар жасалмақ. Айналма жолдан 2 жерүсті көпірі және 500 көлікке шақталған автотұрақ салынады. 83 орындық пен қоқыс жәшіктер орнатылады. Балалар ойын алаңы мен медресе құрылысы да қарастырылған. Жоба Түркістан қаласының бюджеті есебінен қаржыландырылып отыр. Құны 600 миллион теңге. 18 500 квадрат асфальт болады бұл жерде. 7 800 квадрат бұршатқы салынады. Паребрегімен бірге. Содан кейін светильниктер, освещение, мына сияқты освещениелер болады. Ананы выбирать етеді, мынаны выбирать етеді, қайсысын выбирать етеді, соны қоямыз. 200 светильник қойылады, кабель тартылады, бір трансформатор тұрады ана жерде. Үлкен сол 200 неменеге освещение береді. Екі жақта 2 стоянка бар, ар жағында, бер жағында через мост өтіп адамдар келетін. Бұдан бөлек жобаға сәйкес 3 шақырымды құрайтын су желісі салынады. 17 мың шаршы аумаққа көгал отырғызылып, 130-дан астам шырша көшеттер егілген. Айта кету керек, абаттандыру жұмыстарына 60-қа жуық адам жұмылдырылса, оның 30-ы Семей қаласының тұрғындары. Бұл жерде қазір данный момент 60 адам істеп жатыр. Инженеріміз бар, ПТО-міз бар, немене снабженісіміз бар, барлық осында жұмыс атқарып жатыр. Техникамыз бар өзіміздің, солармен жұмыс атқарып бітіруге таяп қалдық. Мердігерлердің атап өткендей, жаңа мешіттің құрылысын жыл соңына дейін аяқтау жоспарлануда. Демек, жақын арада қаламызда сәулеті жарасқан діни нысан есігін айқара ашып, ғибадат етушілердің ғана емес, қала тұрғындарының сүйікті орындарының біріне айналмақ. Бердібек Қарымбай, Аслан Ертісбаев, Семей телеарнасы.